Исан Мусыз Турудан Туры Эфирда, Татарстан Хабарлары, студияда Айгүл Бәдірдинова, бүгін программада. Ғаделлік үстен шықты. Легендар хоккейші Данис Зарипов ертеге оқ ойынға шығарға мүмкін. Можно сравнить с победой в чемпионате. Данис Зариповның хейс кешерішлері білен Ильдар Сафилин да ортақлашты. Мәктеп оқушылары компотына құрт қоян келген. На столе подал жук какой-то. Түбенкамыда шыққан ғауға хақында тулырақ Нияз Рахман. Куаклар артынан түгел, ә үшар қыш бейіклігіннен көзәтәләр. Нечек машина встречный движение чыға и да ГИБД хезмәткәрләрне хәдәр алып барабыз. Кагыйда бозучы машина йөртүчеләрне ЮХИДИ Аэростаттан ничек тикшерәм? Айза Шаймарданов репортажында. Шаллы Куршак театры бүгінгі күндә ничек эшли һәм яши? Тырышабыз, ничек булса да бәләкәй спектакльләр куябыз татарча, ике кешелек. Театрның соқсық спектакліндағы Туқай Куршағы янынан Илшат Аюпов. Данис Зарипов Қазан Ак Барсына қойтырға мүмкін. Бүгін ол біздің каналға берген интервьюсында сойларға тұры келсе, барысларға үстінлік берешегін расылады. Швейцарияның Лозанны шәһәріндегі спорт арбитраж суды аңа ойнарға рұқсат берді. Есіңізге түсіребіз, допингта тұтылу арқасында жай ортасында хоккейшіға чемпионатларда шығыш жасауына тыйған еділер. Бірнеше ой ярышта қатнашмаса да формасын жоғалтмаған Данисны Ильдар Сафиуллин бұзда ұшыратты. Хоккей вақтында Данис Зарипов уста голлары білен тамашашыларына өзіне жәлі бейтсе, бүгін ол шатлықлы яңалық білен иқтивар өзегінде. Біз аны күндіз бұздағы күнігілерді ашыраттық. Формын сақылар үшін дайыми шығылденерге керек. Данис бұ қорарыны чемпионаттағы зор жинуге тенгілей. Конечно же, ощущения были самые положительные. Хиски шерешлер бик яхшы, мондай оңай нәтижеге мен бик тә шатмын. Искиткеч күп эшләр башкарылды. Бу нәтижеге ирешү куанычлы күренеш. Бер нәрсәгә дә карамастан күнегүләренә дә бузны да ташламады. Исегезгә төшәбез, Халыкара Федерация комитеты спортчыны 2019 елның 22 маена кадәр уеннардан читләштергән иде. Сәбәбе допинг кулланганда дип аңлаттылар. Данис судка бирде. Нәтиҗәдә спорт арбитраж суды теге карарны кире какты. Данис инде иртәгә үк уенга чыгала. Клубны гына сайлыйсы калды. Планы на будущее – это вести переговоры с Акбарсом. Алдағы планларға келгенде Акбарс клубы белән сөйләшүләр уздырырға керек. Барысы да шул сөйләшүдә хәл ителәчәк. Данис Зариповны хәтта Магнитогорск командасында уйнап, Казанлар капкасына голлар керткәндә дә зур алкышларга күмәләр иде. Мондый хәлләрдән соң аның Акбарска кайтуы тарихи вакыйга булачак. Җанатарлар моны түземсезлек белән көтә. Если он будет за Акбарсом, мы еще рады будем. Ол Акбарс составында ойнаса, тағында шат болыр едік. Данис Зарипов бит ол иң күшлі хоккейшілерінің бірсі. Аңа нақақ бәлә яғарға тырыштылар. Я очень рада, что опять могу смотреть его игры. Мен бек тә шат, қабат мауықтырғыш хоккей ойынларын қарап болашақ. Оның ыста ұлымларына бейтарақ болу мүмкін түгіл бет. Ну, я, честно говоря, воспринял очень радостно. Мин Данис Зарипов белән бәйле бу хәбәрне бик шатланып кабул иттем. Ул Акбарста уйнар дип уйлыйм. Аның өчен чын күңелдән җан атачакмын. Данис Зарипов белән бәйле яңалык масса күләм мәгълүмат чараларында да төп тема. Данис Зариповның нәкъ менә бүген иртәгә уйный алу мөмкинлеге бирелү аңа бер иң вакытлы мизгел булды дип әйтергә кирәктер. Хәтта бу Гагарин кубогына менә плей-офф башлаган вакытта кушылган очракка караганда дагы күпкә яхшырак, чөнки нәкъ менә безнең бүген лидерыбыз юк командада. Установил справедливость, восторжествовал. Гаделлек үстен чыкты. Хоккей яратучылар яхшы белә Данис Зарипов барлык уңышларга да бар тик үзенең тырышлыгы, осталыгы белән күп тир түге биреште. Акбарс клубы әлегә Данис Зарипов белән бәйле мәгълүматкә карата рәсми аңлатма бирергә ашыкмый. Шулай да клубның рәсми сайтында хоккейчыга карата котлау сүзләре язылган. Анда аңлашылганча, легендар хоккейчының алдагы спорт карьерасы нәкъ менә Казан клубы белән бәйле булуын телиләр. Әлеге хоккей легендасы җитез хәрәкәте белән салкын бызны кыздырып күнегүләр үткәрә. Тамашачыларны голлар белән шатландырырга әзерләнә ул. Илдар Сафиуллин, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Тағын бір қойнар яңалы Қозаның дары заводында шираттағы яңғын бүгін ертен береді ұтшыға. Яңғын сүндірушілерге бұ тұрудағы хәбәр ептәңгі 7-ші яртыда келі беріше завод түгіл, енешедегі бинаның төбәсі яңу ашықпана. Бәхіткә оны ярты сағат ішінде сүндіріп үлгірелер. Білгішлер әйткенше Қозан қолқына хәмейләне тирә мұхитке қорқыныш янамай. Яқын тирә районарда яшәүшілер исә бүгін қатты шартлау тауышларынан зорланды, күні бойы диярлік дәвам итті, тәрәзелеріні шыңлатты дейлер. Социаль шілтерлерді шартлаулар дары заводынан ештіле деп яздылар.
Шолының Куршы театры Татар драма театры бинасына көшіне. Әлігі коллективқа көңіл ашу комплексында урын берешеклер. Біз қозғалды деп әйтерге боламынды өзгерішлер актер Сергей Безруковның Владимир Путинға мүрәжағатынан соң башланды. Бір айлық Безруков Қазанда Татарстанның театр әхілләрі білен ұшырашқан еді. Сәхне ортындағы проблемаларына Ильшат Аюпов үйренді. Пусть больше никогда не будет у вас такого горя. Шолының Құршақ театры бұл 30-шы сезонын ашты. 1994 жылдан балалар үшін спектакльдер екі тілде ойналған. Тек соңғы жылдарда татарша тамашалар сирек қойыла. Қазір мында 9 актер, шуларының екісі ғана татарша біле. Озған жыл берді Ильгиз Зайниев келіп қойған соқсық спектаклі «Золотая маска» алтын битлік конкурсында жеңген еді. Тек туған тілдегі әсерлерге тауышыны Камал театры артистлары білен жаздырырға тұру келе. Екі тілде сөйлескен кіші біздің екі ғана кіші. Тырышабыз, енді нешік болса да бөлеке спектакльлер қоябыз татарша. Екі кішілік мына қазір соғанасы қоярға деп тұрабыз. Кіші шәһәрлердегі театрлардың зор проблемаларына Владимир Путин білен ұшырашуда актер Сергей Безруков иғтибар юнәлтті. Ешқына олар аз ғана ақшаға ішілі тұрақ ала алмайды ол. Шуңа яшілер келмей. Биналары кішкене ремонт керек. Мысалға Шолыныкын кетірді. Мында да театр ғоди мәктеп бинасының бір қонатында орнашқан. Киімні қысан бөлмеде тігәлер, декорациялар құршақларын соқларға орнығыз. Біз Шолы Құршақ театрының тамаша іші залында көргенігіше орындар іскәмия кебік. Меңа 4-ші рәтінің 14-ші орыны керек. Міне ол. Әгер де хәрбір кішіге айырым орындық қойсаң, тамаша іші саны бірме-бір кемей. Қиынлықларға қорамастан мұндағылар сынатмай, елға 4-5 яңа спектакль қоялар. Өз биналарында атынаға 3 тамаша көрсетіле, қалған вақытта гастрольге шығалар. Я просто рассказала о проблемах. Театр жетекшілігі ұшырашуында мен барлық кіші шәһәрлер проблемасы хақында айттым. Біздің міне ол уақытта 8 артист бар еді, шуларының екісі ер жігіттер. Ғұмымен Татарстан театрлары, ешқана келген қонақлар иғтибарына іліге. Әйтек, юмор ұстасы мәрхүм Михаил Задорнов Қазанның Әкият Құршақ театрын Дисней әкиятіндегі декорацияға теңлеген еді. Құршақ театрында болғандар да ішіне кірмеген, әмме көріп құзырланушылар да тәсірлерін ешіріп тұрмай. Архитектура бүтін ішкәліклеріне қадар есепке алып ішленген. Құршақ театры шундай болырға тиеш. Шәһәр һәм район театрлары актив рәвештә төзекләндерелә. 2 ел элек Кашалов исемендәге рус драма театрында зур эш тәмамланды. Быел Кариев театрында яңартылған бинада эшли башлады. Шаллы Құршақ театрында да якын арада үзгәрешләр булыр дип көтелә. Татар драма театры күңел ачу комплексына, аның бинасына Құршақ театры күченәчәк. Шаллыдан Илшат Әйюпов, Альберт Шәфигуллин, Яңа ғасыр каналы. Компотларына күрт түшкен Түбән Камыдағы 16-шы мәктәп ашханасы турында шунды емсіз хәбәр торалды. Интернетте шикле компотның фотосуретін орнаштырғанлар. Тек мәктәптегі ашсы усталары мұны ел аяғу деп саны. Шәһәрнең туклану департаментында да оларны ғайыплау үшін дәлел юк диделәр. Булған мол күрт әлі уйдырмағынама хәбәршебез Нияз Рахман ашықларға тұрышты. Түбән Каманың 16-шы номерлы мәктеп ашханасы комбатларына құртышқан яман атлары бүтін республикаға торалды. Бұл фотоны интернет шелтеріне ілгенлер тек мәктеп пішекшілері оптырашта бізді мұнды хәлінің бұлу мүмкін түгілділер. Біз барсында нықлап текшіребіз. Компоттан қырт шыққан деген хабар юқ сөз. Азықтілік бізге жинтекле текшіру ұзып, мақсус тартмаларда келе. Тек интернет шелтеріндегі құртлы фото қойбір оқушыларының аппетитін бұзған өзі. На столе полу жук какой-то. Я потом боялся есть столовой и потом ел. Соңғы уақытта мұндай мәғлүбәтлер интернет шелтерінде шоқты еш тарала. Бүгінде Түбән Камының білім беру һәм азық-түлік департаменті мақсус тексеру өткәрә. Аның нәтижелері бойынша оқу йортына бірінде де ғуа юқ. Тәлинкәләр һәм азық-түлік шиста деген нәтиже шығарыла. Шуңа күрә бұл хәбәрін дә ялған булырға мүмкін деген ихтималы бар. Бір фотодағы шинаяқта сода ізі бар. 1 сентябрьдан департаментта сауыт-саба юу үшін оны қолланмайлар. Фотосуреттегі үстелнің түсі де мәктепнікінен нық айырыла. Шикаятлар кінәгәсі де рәхмәт хатлары да хәтерләтә дистәләгән ата-анада 16-шы мәктәп ашханасы турында яхшы фикерләр язып калдырган. Якын арада исә Түбән Кама мәктәпләрендәге ризык сыйфатын объектив бәяләү мөмкинлеге бирүне махсус мобиль кушымта эшли башлаячак. Һәр укучы онлайн режимда ризыкка карата үз сүзен әйтә алырга тиеш. Бу кайсы мәктәптә ничек ашатканнарын бернинди яшерүләрсез күрсәтү мөмкинлеген бирә алачак диләр. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман, Регина Сүләйманова, Игорь Романов, Рафаил Рахипов, Яңа ғасыр каналы. Қазаның тұқлану департаментында депутатның да сұрауы бар, коммунист Артем Прокофьев Башқала мэриясіне хат юллаған. Оланда департаментқа 2 миллион сумнан артық тұрушы машина неге керек деп сұрай. Коммунистлар оларға бұйылының ноябрінен мәктеп ашханаларында ошау бәйесі ортынуда ескертшірі.
Департамент социального питания Казани давал летом обещание. Жайл мектеплерде ашау үшін бейлер көтерілмейшек деп шандырғанлар еді, лекин шоңа да қорамастан, ноябрьде ашау үшін хоқлар артты. Шоңнан соң ұзақта өтмей тоқлану департаменті люкс автомобиль сатып алырға тілі деген білдірушіға әлбетте сұрау туа. Бейлеріні түбен келіш сақлай алмадылар, ә қиметлі автомобиль алырға мүмкінліклері бар. Татарстанның елға сулықлары шистарашақ. Мұның үшін бүгін екі районда Бейіктау һәм Юғарысланда үш биологик шистарту құрылмасын ішілетіп жіберділер. Олар ең заманша технологияларын қолланып Татарстан президенті программасы бойынша тізілген. Қазір мұнан шыққан суны ішерге де ярай дейлер. Фәйрузе Мәжитова ішіп қорамады, әмі технологияның осылына түшінді. Әлігі гигант сауытларда 5000 кіші ешеген Юғарыслан район үзеге қолқының канализация сулары. Хәзір олар турдан-тур иділге ағып түшмей, әбаштан мұнда шистартыла. Искіріп сафтан шыққан фильтрларына әнешінде заман шақырылма алыштырған. Лабораториясында су составын күн сайын текшіріп тұралар. Очистные сражения ларға шындай Қорап тұрышқа шешме судай соф, составында аммони, нитрат көбік, зорарлы мадалар бірмәбір кеймеген. Құрылма тәулігіне 350 куб метр пышырақ суны ішкертіп иділге оғыза. Бұл суны ішерге де болады білгішлер. Да, качество питьевой, такие очистные доводятся. Мұнда шистартылған су сифаты бойынша ішерге де яраклы, бұл ең заманша құрылма. Республика бойынша бұл шунды 20-ні түзіп тәмамлау планаштырылған. 20 құрылма үшін бұйылғына да Татарстан бюджетінен 700 миллионға яқын ақша бөлінген. Түзу үшлерін президент программасы бойынша газлаштыру фонды башқара. Бұндай очистные сооружениялар түзіләшек біздің лайышта, январда сдавайте біз. Мамбада шынықан ұздавайта біз әйтірге керек кедеті мартылардан аверіне. Балташты әшілі бітірдік, арчада ремонт яса ұздавайт еттік. Шистарту құрылмаларының үшін шеттен тұрып онлайн рәуіште көзетірге мүмкін. Бұл тігі әкебі проблеманы тез арада көріп оларға хәм түзетірге мүмкінлік бере. Әйтік әлігі резервуарларының бірсінде күтілмеген хәл келіп шыққан ұшырақта ол авария белгісі болып экранға шығашақ. Яңа шистарту құрылмаларына қазір район хұжа, әтүрелер есе оның шығымларын қолық көтермейешекті. Мұны район бюджеті өз үстіне ала. Фәрузе Мәжитова, Рәмзір Гарипов, Яңағасыр каналы. Қуақлар артынан түгілі шар қыш бейкілігінден көзетелері юхиди қазір қоғайда біз үші машина ертушілеріні айрастаттан қорап ашықлай башлады. 3 километр бейкілікке көтерілген хауа шарына камера орнаштыралар, хәм шының аша юлларыны көзетелер. Бүгін инспекторлар үш қышыны Қоздан Орша трассасына жіберді. Оның барлығын антирадар сиземе машина ертушілерінің тәуге тәсірлерін Ойзат Шаймарданыпта көзетті. Айрастатта орнашқан камера білен тұрдан-тұры мұна шушы мақсус машинада идер айтелер. Пульт артында білгеш хамул юл участығынан барған әр бір машинаны күзетіп, тіркеп бара. Бүгін Айрастат білен Бейіктау районының Қырқашық ауылы янындағы юл үстінде бұл шушы тирадегі ең қорқыныш орынларының бір сөз. Зақта ұзмай бірінші қағыда бұз үшіні тіркелер. Мұна аның тыйылған орында қаршық яқ юлға шығуын камера ашық түшірген. Шул арада пульт артында отырушы қағида бұзушы хақында юхиди қызметкеріне хабар етті. Олар бірнеше 100 метр ирақлықта кезі тұралар. Шулайда 2 сағат уақыт ішінде бары 2 қағида бұзушыны ғана шықладылар. Міне ол газель машинасы ертушісі. Башта қарашып тұрса да юхиди видеоны көрсеткеш тынышланды. Совершайте обгон в зоне действия дорожного знака 320. Обгон запрещен. Бұзаға мені қағиданы бұзасыз? Ишқа шыққан ембет қаты. И линияны да көріп етірмедім. Шоңа көрі шылай келіп шықты. Айрастат ол хауа шары, шар қыш бейкілігінден түшірі ала. Шылайда яңа шараны юхиди қызметкерлер әліге сирек құлана. Сентябрда Қазан Малмыш һәм Қазан Оренбург трассаларында күзеткенлер ол түрлі хұқық бұзуларыны тіркерге мүмкінлік бере. 3 километр бейкіліктен күзетебіз. Нарушениелер бола біздің встречный движениедан. Тағын нарушениелеріні пешеход, по зебре чексонар. Юхиди үшін шынысы үстінліклі. Айрастат камерасы барлығын антирадарлар сезмей. Машина хұжалары үшін бұл ішқышының барлыға келуі күтілмеген хәл болса да, көпшілік яңалыққа қоршы түгіл. Бек әйбет қарым, сүшерге тиіш. Дабы не бұл авария, аварийных ситуаций. Арша жылы бек опасный жыл. Постоянно авария происходит, кіші өлі постоянно. Шоңа кіре, надо следить за этим. Пускай смотрят. Я там не нарушаю, а другие-то нарушают. Әкім Юхидиға қорышып тұрашық, сұтта Айрастат видеосын қолданашақлар бұл шырақта енді жауаплықтан қошып болмайышық. Бейіктау районынан Ойзашай Марданов, Ешат Мұхаметов, Яңағасыр каналы.
Татарстанда ел сайын яқынша 4000 леп тұтқан ерікке шыға, мә ұзақта өтмей қарекенше сірәшетке ортына кирелігі. Көпшілігі 30-40 ешілік. Бұ проблемы хақында бүгін Дәулет Советында сөйлештілер. Әлігі түрмеден шыққанларға ердем көрсетіп тұрмышқа ярақлаштыруыны көзі онда тұтқан федераль закон йоқ. Оларға небары іштимағы ұйышмалар болыша. Татарстанда шынды бір өзек бар. Олар тұтқанларға іштаба, киім, солым, озық-түлік юнеті. Тек тұрақ проблемысын халиту ауыр. Бұ іште Қазанда олар үшін тулай тұрақ түзу ярдам етеріді. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қорайсыз. Олдағы минутларда. Тілбойы районының ең яқшы кинологы Қазанда үшілей. Кәт, бәғірісі. Ең яқшы кинолог білән Руслан Қысындиновта ұшырашып қайтты. Күзін келген йоз. Бұл ендейдір мұғжиза. Табиғат мұғжизаларын Айгел Бәдрединова көріп қайтты. Рестем Минханов губернатор-блогерлары рейтингында 4-ші орынға мінді бұл 7 басқышқа көтеріліш. Мәғлүметіне медиология компаниясы бастырды, мінді оларыны интернеттағы активлыққа қора бәйелейлер. Россия, Түркия, Сауда иқтисады қызметтәшілігі бойынша комиссия отырышынан сың фото қойғаннан сың Татарстан президенті рейтингта үске мінді. 1-ші үшілікті Чечня башлығы Рамзан Қадыров, Мәскеу мэрі Сергей Собянин, хәм Қырым башлығы Сергей Аксенов. Қойбірлері ауылдан район үзегіне көшіне, екіншілері тулайтырақ бөлмесін фатырға алмаштыра. Ақсубайда үйтуйлары. Районда 24 фатырлы ертан ашқышылар тапшырдылар. Тұрақлы бұлышыларының 19-ы ішілігі айледен, башқалары әтенесіз қолған болалар. Олар Татарстан президенті қоршындағы дәулет тұрақ фонды ярдамында ғамәлгі шарылушы мақсус федераль программы негізінде тұрмыс шартларын яқшырта. Әйтек Федор білен Галина Максимовалар бүгін бір үлі 3 фатыр құжасы болды. Ғайләді 7 бола. Оларға берілген 2-шер бөлмелі 3 фатыр шушы подъезда орнашқан. Мұңа қадар Максимовалар районның ескі қармет ауылында ғымыр еткенлер. Қазаның Изгуана иконысы шіркеуіне тезден жылы беріп, ішкішілерге тұтынырға планлаштыралар. Әзірлік 70%-ны тәшкіл ете, енді түбәге мініп жеткенлер. Бүтін үш график бойынша бара, объекта серп түзушілері де бар, оларыны өз ішлерінің ұстолары боларақ шақырғанлар. Қазір фасадны бізе үшін Мәскеуде мозаика ясарға кірішкенлер. Қазан Изгуана иконысы шіркеуі ел білен тұрғызыла. Ақша көшірушілерінің фамилияларын китап қоязып баралар. 47 метр биіктіктегі собор түрлі жақтан көрініп тұрашақ. Гүмбәзі зәңгәрсу бақырдан ішлене, храм өзі оқташтан болашақ. Қазан студентлары World Skills-ның түбек чемпионатына ілігу үшін тұрышы. Әзірлік ярышы башланырға 5 күн уақыт қалды. Үші қынерлер конкурсының башқалай табы 27 ноябрьден 29-ына қадар дәвам етешек. Татарстан жиылма командасына кіру үшін күш сынашушылар нинди сәләтін көрсетті. Һәм қойсы столықларын әлі шарла бітіресілері бар. Шулпан Қасыева көріп қайтты. Грузчикларның келешек күндәші. Әлігі робот ек ташушыларына олыштыр деп үмітләнәләр. Бұ роботлар түрлі коробкаларыны алып шығар үшін, аларға башта біз түрлі кодны көрсетәбіз. Әнәрі ол шул код бойынша керекті коробканы табып, алып шығып бере. Айзат кішкенеден үк роботлар білен қызықсына. Өскеш робот ясын деп қиялланған. Қамына мұрадына ерішкен, тимір машиналар ясап, февраль ойында ұзған World Skills түбәк чемпионатында 1-ші орын ала. Хабаровск елкесінде милли чемпионатқа сайлап алу турында яқшы көрсеткішлерге яулы. 2-ші орынны яулы. Роботлар білім ауғышы Андрей Дюбанов та көптен түгіл Әбу-Дабида ұзған конкурстан қайта. Ол күміш призға ие. Больше времени уделять тренировкам. Әгер зор оңышларға ерішерге тілесең, бір үлкеде ғана іштерге керек. Оны камилләштерге, үйренерге, һәм бар күшіңді түгерге. Әмінді егіт қам қызлар цифрлы бастыру сірлерін әтшіне, яңа техника білен тоныша. Келесі чемпионатта нәқ шушы жиқазлар білен үшлерге керек болашақ. Қатнашушылар 16 бетлі буклет ясарға тиеш. Қаталарсыз сифатлы етіп. Мәскеуден келген аналитик Владислав Кузнецов шуын аңлата. Ребятам даже не нужно ничего объяснять. Оларға барысына түшіну үшін 15 минут вақыт керек. Бір көрсетуден үк барысын ұтып алалар. Әлігі буклетін ясау жеңілген тиылса да, шынлықта ол зор қызмет тәләп етә. Оны компьютерда дұрыс орнаштыру һәм бастырып шығару өзі бір сәнғат. Софья Аипова һәм Ғадил Ихсанов WorldSkills түбәк чемпионатында 1-ші тапқыр қатнаша. Бик долқынланалар. Работа в команде, она помогает быстрее. Біз барысында жентікләп үйренерге тырышабыз. Командада ішлеу бізге программаны тезірек өзләштірерге мүмкінлік бере. Матбуғатта цифрлы технологиялар компетенциясы бойынша шұғылданушылар үшін ясалған бұл полигон Қазан ілімтә техникумында орын алған. Беріде дүния чемпионатына әзірленуші Россия жиылма командаларда шұғылдана алашақ. Шылпан Қасымова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы.
Тілні қайлам сақлайды қолық тотар тілін білуіңіне текшіресін келсе, тотар шия диктант 2017-де қатнашыл 25-ші ноябрьде өтешек. Бір юлы 9 ил хәм 20 түбекте ұйыштырыла. Олар арасында Қазақстан, Қырғызстан, Германия, ғарап әмірліклері, Украина, Чехия хәм Әзербайжан бар. Масы көлем диктантны ұйыштырушылар тотар тілінде хатасыз язарға үйретуіні, әдәби тотар тілінің дәрежесін арттыруыны көз алдында тұта. Диктант Қазан вузларында хәм Татарстандағы 20 адрес бойынша сағат 10-да башлана. Шарада тілегі болған һәр кіші қатнаша ала. Ер шартлау яки жер тетіреу болған орында олар олыштырғысыз. Сөз енешеді дүрт ояқлы досты болған кинологлар турында. Шушы күнлерді Иділбойы федерал округында олар орасынан ең яқшысын сайладылар. Жиңуші етіп Қазаннан Святослав Яковлев тонылды. Конкурсының тіп бәйелеу көрсеткіші ел дәуамында қатаулы операцияларда қатнашу хәм қытқарылған кіші саны. Ең яқшы кинолог білен хәбершебіз Русан Хысендинов ұшырашып қайтты. Святослав Яковлев бір елі екі тіні үйреті, үш яшық ярымлық кеме білен, екі яш ярымлық Греттіні. Бірсі Дамирман тұқымлы, екіншісі Дратхыр. Ешқына дұрт аяқлы дұслар білен ғадеттен тұш қәл орынларында іштерге тұры келі. Мен кинолог ка Мәскеу өлкесіндегі Ногинск шахарындағы құтқару өзегінде оқыдым, квалификацияны Қазанда өттім. Шуннан башлап менге қызметті, ешқана орманда одашқан кішілеріні іздейбіз. Святославның қатыны да кинолог көптен түгіл, екінші олары туған халал жефеті декрет елінде болғанда аның да ітін үйретерге тұры келе ортақ тіліні табу сірі бек ғады. Все зависит от заботы о собаке, от работы. Биыл Святослав Яковлев Иділбойы федерал округының ең яқшы кинологы деп табылды. Жеңушілерін ашықлаған вақытта шет өлкелердегі құтқару ішлерінде қатнашуы да есепке алына. Святославқа көптен түгіл Ижевскийда жемірілген йұрт харабаларын шестартуда да өз үлішін кіртірге тұры келген. Бір де оннан артық ит яши картысы іште ярлысы уранда яши. Камаларына қызмет ету уақытына келсек 7 жылдан 13 жылға қадар һәм ол барысы да аларның сәламәтлігіне бәйле. Қазан іздеу құтқару отряды қызметкерлері күн сайын қатлаулы көнігілер ұздыра қиялары Россия көлемінде ең яқшы кинолог деп табылу. Руслан Қысындинов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Анама жылы ноябрь шәһәр тұрмышына өзгәрешләр кертті. Кешеләр һаман қышқы киімләргә күш алмай, зоопарктағы аюлар яңа ғына йоқыға талған. Бу вақытта инде жылы яқларда булырға тиешле шел тухран да Татарстаннан китәргә ашыкмый. Ә Қазан урамнарында халык песиле тол күреп гаҗәпләнәм. Йоқыға талған агачларны жылы һава торышы кабат уянырга мәҗбүр иткән. Ноябрьнең язгы күренешләре киләсе материалда. Великий шок-то. Мне декабрь, ойларында, даже уртасында, кинет-кіне жылытып кеткен вакытлар көріне тұрганы. Біз ойлайдырек, о, шатлана едік, яз келді деп. Хазірде шундай хәлләр ешірек кіне, конечно. Наверное, все-таки шатландырадыр. Ишлеп. Салқынды бек яратмайбыз, жылыны яратабыз. Тур мезгілер білен тапшыру өзіні тәмамлы біз қысқа уақытлы рекламдан соң сізді хауа тұрыштырына мәхлімет күті. Әмін сізімді сау болашам, есені мен ешегіз. Есені сіз құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін хауа тұрышы білен дауым еді. Қауатырышыны иғанашысы сізнің тілекілергіз бойынша жиылмалы жиқаз жетірштіруші Daniel Master компаниясы. Тез орада сізге керекілі үлшімді сұйфатлы ош бөлмәсі аса бірі. Ош бөлмәсінің үшді проектін кедіру хәм жиы бір бұшлай. Бардық ная бұрайындағына The Amable баруылын айтқан шырақта, ош бөлмәгізге үстәме 25% ошылма білән заказ бір аласыз. Daniel Master, Қазан, Востан, Юрамы 23-ші ерт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, иртәгә көньяк чыгышта бүгелмә бавлы оснакайда өз ишан болытлы һава. Урыны белән яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә 1, көндез 4 градус җылы. Төньяк чыгышта түбән Кама Актаныш лавыгы да алмашыну ишан болытлы һава. Төнлә яңгырсыз, һәм көндез яңгырлы.
температура тумля 0, күндіз 3 градус жылы. Түньяқтай мензелі, әгірші мензелевскеді ойзушан бұлытлы хауа. Йом тұшымнар болмай. Түнлен 1 градус олқын болса, күндіз 4 градус жылы. Түньяқ күн батышта орша құқпара болдашта түнлі йом тұшымсыз. Күндіз орыны білен яңғыр күтілі. Температура тумля 1 градус олқын, күндіз 2 градус жылы. Күн яқын батышта бұлғар бош өпірілігі болытлы хәмі яңғырлы. Түнлі 0 күндіз 2 градус. Өзекте, шестай нұрлы тоқ субайда болытлы хауа. Түнлі йом чымсы сәміне күндіз яңғырлы. Температура түнлі 1 градус солқын, күндіз 4 градус жылы. Сізнің иқтыбарға ең бір файдалы мақұлмәді. Топшырының иғнашысы ошық акционерлік жәмғиеті Марбия Фарм. Грипофлю даруын тәғдім етеді. Грипілен солқын түйуге тұрмышыңыздың емін бұзуға жол қоймаңыз. Грипофлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Грипофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Грипофлю. Умеренная цена. Спешите! Уникальное предложение от санатория Шифалы-Су и Жминботы. Для членов профсоюза и их семей путевка санаторная от 1990 рублей. И Жминботы шифаханасына түрлі нәлішті дауланырға мүмкін. Ош қазаны, ішек, харакетлену органары, нерв системасы нығыту. Мәдделер алмашыны обызылу, хәм башқалар. Шифахананың үстінліклері, шифалысу, түрлі дауалану ванылары, әлем білен дауалау, заманша дауалау базысы. Башқалабыз қазанды түнлі йоғым түшімсіз. Нәмірі күндіз шулай оқ яңғырлы. Температура түнлі 1 градус солқын, күндіз 2 градус жылы. Түн яқын шығыштан ұқташы тізілікті жел. Атмосфера басымы түргіміш бағанасының 748 мм шкелді. Қауының шауыштырмай шадымылығы юғары 93%. Магнит бұраны күтілі, сәлеметлігізге иқтибарлы болығыз. Әлі ғамнаш фулар, сіздің хауатырышы білен Әлбин Нұршықап өтанышыстырды. Исәнімен ешейк, сау болығыз.